Маргарет Тэтчердің ойынан тартып, ой қозғағанда, қазір жаһандық саясатта 5-6 ірі және ықпалды саясаткер бар. Солардың бірі Нұрсұлтан Назарбаев. Оның айғағы ретінде айтылатын ақпарат та жеткілікті сияқты. Бір ғана мысалы, кеше әлем Қазақстан деген елдің барында білмеген ет. Ал бүгін түкірігі жерге түспейтін алпауыттардың өзі ақыл сұрайтын абыройлы мемлекетке айналдық. Төрелік айтар төр иесі атандық. Осы сөзімді орнықтыратын мәліметтерді баспа бетінен оқып, көк сандықтан көріп жүрсіздер. Бірақ естіп көрмеген дүние де көп екен. Бұқаралық ақпарат құралдары, оның ішінде телевизия журналистері таспаға басылған тарихты ғана жеткізеді. Ал көзімен көргендері көкейде қалады. Бүгін сол естеліктерді еске түсіріп, өздеріңізге ұсынбақшымыз. Мақпал Мадиярова елбасы жанында жүретін журналистермен сұхбаттасты. Жап-жас Нұрсұлтан Назарбаевтың көзінен от ұшқындап, домна пешінің ыстық жалынына қасқайып қарап тұрған сәті әлі есімде. Бұл 1967 жыл болатын. Ғаділбек Шалахметов есімі елге танылмаған, қарапайым жұмысшы Нұрсұлтаннан алғаш сұхбат алған кезін осылай еске алады. Сонда барып, біздер осымына камерамен түсірдік, ол кісіні сөйлестік. Екіміз бір-біреумізді. Ол да металлург, мен де металлург ескі факультетті бітірген адам. Айтыр бірге сонымен сол хабар қазақ теледидарында шықты. Өте бір жақсы болды. Адамдар өзгермейді. Адам қандай туады, кім болады, сонымен соны сақтап жүреді. Вот біздің ерекше сондай. Арада 24 жыл өткенде 1991 жылы Ғаділбек Шалахметов тұңғыш президенттің тұңғыш баспасөз хатшысы болды. 300-ге жуық бейдж, журналист, президент телерадио кешенінің бұрынғы басшысы, қазір хабар агенттігінің басқарма төрағасы Ерлан Бекхожинге тиесілі. Ол 90-шы жылдардан бастап елбасының қасында жүріп, оның қатысуымен өткен іс-шаралардан шетелге ел өңірлеріне сапарларынан ақпарат таратқан. Тұңғыш президент туралы бірнеше сүйекті, салмақты деректі фильм жасаған. Америкада более чаще и ближе с ним общаешься. Елбасымен жиі сұхбаттастым. Ол кісімен әңгімелесу жеңіл әрі қызық. Кез келген сұраққа нақты, жан-жақты жауап береді. Мен байқаған тағы бір қасиеті ешқашан шаршамайды. Мысалы, шет мемлекетке сапармен барады. Уақыт айырмашылығы болғандықтан жұмысты бірден бастап кетуге тура келеді. Біз журналистер жолдан, уақыт айырмашылығынан шаршаймыз. Ал елбасы шаршамайды. Серге көңіл күймен кірісіп кетеді жұмысқа. Таңғалам. Әрі қызығам. Елбасының бұл қасиеті 8 жыл президент пулында қызмет еткен журналист Александр Ахсютицті де тәнті етіпті. Я попал в пул, когда мне было всего 23 года, и для меня это был такой бешеный опыт. Президент пулына 23 жасымда қосылдым. Мен үшін керемет тәжірибе бұл. Көп нәрсе үйрендім. Ең алдымен мемлекет тұрғысынан ойлауды үйрендім. Сондай-ақ 7 күн 24 сағат жұмыс істеуге машықтандым. Елбасы шаршамайды, тіпті ұшақта да демалмайды. Мен ол кісінің ұшақтағы кабинетінде 12 000 метр биіктікте сұхбат жазғанмын. Журналистердің тынымсыз еңбегін елбасы бағалай алды. Бұл да көшбасшының көңіл сүйсінтер бір қыры. Елбасы он всегда был, конечно, внимателен и остается внимателен к журналистам. Елбасы журналистерді елеусіз қалдырмайды. Мен пулда жүргенде ол кісінің дәстүрі болатын. Жол жүрер алдында журналистер отырған салонға арнайы кіріп, бәрімен амандасатын. Елбасының бұл дәстүрі журналистік қызметтің 5 жылын пулда өткізген Жігер Сәрсеннің де есінде. Қанша жерден елбасшысы болса да, қанша жерден көшбасшымыз болса да, бізге сол көшбасшылығын сілтеп, үлкен бір жігер беріп, жаңағы жақсы бір ыждағатпен жұмысымызға кірісуге бір энергия беріп кететін кездер болады. Айтатын сөздері бар, мысалы, Сауытбек аға айтып жатады, мысалы, біне елдің қамымен жүрміз, осындай үлкен істер жасалып жатыр, көрдіңіздер ғой міне. Осындай шара болып жатыр. Енді осын халыққа жеткізіңдер. Жақсылап жетуін, жақсылап осыны түсіндіруін, насихатталуын сендер мойындарың алыңдар. Деп, одан сайын бір үлкен жүк жаңағы бізге тапсырма жүктеп кетеді. Соңғы 4 жылда елбасымен бірге жүріп, тікелей сұхбат жазып, деректі фильмдер жасаған тілшілердің бірі Айгүл Адилова. Работа
гиперответственная. Елбасы пулында жұмыс істеу зор жауапкершілік. Елбасының әр сөзін, әр ұсынысын түсінікті етіп, халыққа жеткізу оңай шаруа емес. Мен елбасының есте сақтау қабілетіне таңғаламын. Бір жыл бұрынғы цифрда көтерілген түрлі мәселелер де оның жадында. Ұмытпайды. Елбасы жүрген жолды, айтқан сөзді, істеген істі қасында жүріп көрген, байқаған, қортқан журналистер оның қарапайымдылығына бас ет. Өйткені Лев Толстойша айтсақ, қарапайымдылық моральдық сұлулықтың басты шарты. Я с ним был, например, там в Давосе, когда он общался с мировыми лидерами. Мен елбасының Давоста әлемдік көшбасшылармен тең дәрежеде сөйлескенін көрдім. Петропавлға барғанда кәдімгі комбайншымен тілдескенін көрдім. Ол өте жан-жақты, көп қырлы тұлға. Кез келген саладағы, кез келген мансаптағы, кез келген адаммен тіл табысып, өз дәрежесінде сөйлесе алады. Нағыз харизмалық, нағыз көшбасшы, нағыз үйренер көп басшы ретінде сол жерде мен көп нәрсе көзім жетеді. Елбасын мойындайды әлемдік басшылар. Мысалы, ұйып екі жағынан тыңдап тұрған кезде, мысалы, үлкен бір саммиттерде елбасы ортада топ жарып, яғни сөз сөйлеп тұрады, соны айналасына жинап алып, 4-5 президентті мысалы. Сондай сәттердің куәсі болдық. Сеулге барған кезде үш президент ядролық қару-жарақты таратпау жөнінде келісімге қол қойған кезде, ол кездегі Ресей басшысы Дмитрий Медведев және АҚШ президенті Барак Обама және біздің президент сонда ортаға алып тұрып, үшеу әңгімелесіп тұрған кезде елбасына аңтарылып тұрып, кәдімгі тыңдап тұрады. Ешқандай аудармашысыз. Сонда шынымен де бірақ елеусіз қалдыра салатын әлемнің басшысы емес. Металлург кезінде Домна пешінің ыстық жалынына жанарынан от шашып қасқайып қарап тұрған Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстанның тұңғыш президенті болып сайланған соң, мемлекетті көтеру жолында кездескен түрлі қиындықты да дәл солай қасқайып қарсы алды. Қазақстанды көркейтті, қуатты елге айналдырды, әлемге танытты. В мире всякое происходит, всякое. Мне остается желать, чтобы наш народ, казахстанцы, пожиная плоды того, что сделали мы, и под моим руководством сделано, будут дальше сами умными, работоспособными, трудолюбивыми, чтобы строить свою жизнь и сделать сильнее и краше свою страну. Мақпал Мадиярова, Султан Қалдыбеков, Жетігүл.